Сәлем достар, бүгінгі видеода трицепс бұлшықетін шығаратын жаттығуларды көрсететін боламын. Трицепс деген бұл қолдың артқы жағындағы міне осы бұлшықет. Достар, егер арнама жазылмасаңдар, міндетті түрде тіркеліп кетіңдер. Және келесі видеоны өткізе алмау үшін қоңырау шалып басып қойыңдар. Олай болса, бастаймыз. Бірінші жаттығу отжимания, қол қысқа, қолды белдің бойымен қоямыз. Және достар, жаттығу жасағанда белді түзу ұстаймыз. Аджимания үй жағдайында өте жақсы жаттығулардың бірі. Өз салмағымен аджимания жасаған өте жеңіл болса, онда сумкаға ауыр зат салып жасауға болады. Келесі және екінші жаттығу бұл керісінше аджимания. Бұл жаттығуды жасау үшін бізге кез келген үйдегі орындық болсын, диван болсын, сондай зат керек болады. Және де бұл жаттығуды достар салмақ салып жаттығуға болады, бірақ сумканы артқа емес, алға қарай ілесіңдер. Келесі үшінші жаттығуға бізге гантель керек болады. Егер үйлерінде гантель болмаса, осындай қолдан жасалған гантель істеуге болады. Үй жағдайында ішінде құм пакетке салып, скотчпен сыртынан орап тастаған. Егер осындай гантель жасағыларым келмесе, онда қарапайым сумкамызды алып, ішіне кез келген затты, ауыр затты салуға болады. Кітап болсын, әртүрлі. Сумкамен жасаған ғайсыз десеңдер, онда сендерге міне осындай 5 литрлік су. Осымен де жасасаңдар болады. Және соңғы жаттығу, бұл жаттығуды ең соңында жасаған жақсырақ болады. Бұл планка. Планкада тұрып аджиманин жасау франциялық жимге ұқсайды. Осымен трицепске жаттығулар аяқталды. Егер басқа да үй жағдайындағы жаттығуларды көргілерің келсе, үстіндегі оң жақ батырманы басыңдар. Достар, видео пайдалы болды деп ойлаймын. Егер видео ұнаса, лайк қойып, кез келген пікір қалдырыңдар. Ал сіздермен болған Райымбек Ералы, келесі видеода кездескенше, сау болыңдар. Кеттік.